Ал Мароккода әрі жол апатынан кем дегенде 31 адам мерт болып, 9 жолаушы жарақат алды. Оқиға Тантан қаласының маңында болған. Жас спортшылар мен олардың жаттықтырушысы отырған автобус жүк көлігімен бет-бет соқтығысып, кейін жанып кеткен. Спортшылар жарыстан үйлеріне қайтып бара жатқан еді. Әзірге апаттың себебі анықталған жоқ. Тергеуші мамандар жұмыс істеп жатыр.